Орталық сайлау комиссиясы парламент мәжіліс депутаттарының кезектен тыс сайлауының түпкілікті нәтижелерін жариялады. Сөйтіп, сайлауда 6.366.441 дауыс есептелген. Комиссия мәліметінше Аманат партиясы ең көп дауыс жинапты. Аталған саяси ұйымға 40 мандат бұйырған. Одан кейін ауыл 8 мандат, республика 6, Қазақстан халық партиясы 5, Ақжол 6, жалпы социал-демократиялық партиясы 4 мандатқа ие болды. Ал таңдаушылардың 5% дауысын жинай алмаған байтақ партиясы парламентке өте алмады. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Нұрлан Әбдіров дауыс беру күні 42 адам құқық бұзушылық жасап, олардың барлығы жауапқа тартылғанын айтты. Олардың ішінде 7 учаскелік комиссия мүшесіне әкімшілік құқық бұзушылықтар туралы кодекстің 108-ші бабы, ал 18 учаскелік комиссия мүшесіне 110-ші бабы бойынша айыппұл салынды. Алайда осы әрекеттер азаматтардың ерік білдіру нәтижелеріне әсер етпеді және сайлау округіндегі немесе тиісті әкімшілік аумақтық бірліктегі сайлау нәтижелерін сенімді түрде анықтауға мүмкіндік берді.